Құрметті ханымдар мен мырзалар, аса қадірменді спорт сүйер қауым, Алаш Прайд, Шымкент 72 турнирі жалғасуда. Ал енді келесі үшінші жұптаға жонгерлерді ортаға шақырамыз. Октагонның көк бұрышына Өзбекстаннан келген Мухаммадали Тошқожаевты шақырамыз. Uzbek Tigers. Ардақты ағайындар, ал енді қошеметпен қарсы алыңыздар. Октагонның қызыл бұрышына қазақ елінің батырын шақырамыз. Алмат Тілеш. Сатарпан күрімін, бал болды жанар түрімін, күніден қалған көзімсің, күміс күн берген жүгінім, өмілдірегім дедін әмін. Ал енді жонгерлерді таныстырып өтейін. Көк бұрыштағы жонгер, оның жасы 22-де, оның салмағы 66 келі, бойы 180 сантиметр. Ол әскери самбадан Өзбекстанның чемпионы, Өзбекстанның жонгері Андижан Мухаммадали Тошқожаев. Октагонның қызыл бұрышындағы жонгер, оның жасы 24-те, оның бойы 172 сантиметр, оның салмағы 66 келі. Бұл шырайлы Шымкент қаласының өкілі Қазақстан Алаш Прайд Алмат Тілеш. Thank you.
шегі. Жаратып мінген күлігін, сайып қыран сақтың ұлымын. Сонымен, құрметті ханымдар мен мырзалар, бұл жекпе-жектің бірінші раундында, бірінші минуты мен 28 секундында қолына орта әдісімен жеңіске жеткен Алмат Тілеш Қазақстан Шымкент. Құйысқанымда құйма алтын өркені түн ғой ешегі. Жаратып мінген күлігін, сайып қыран сақтың ұлымын. Үзіңімен ақ үзген бәз, қарш шапқан қасқыр жұлының. Қажымас таралғым, зерленген жеті саралдым. Болғары бекзат тұғынмым, осы күнге аман оралдың.